Арма ардақты әлеумет, хабар арнасының эфирінде жаңа күн таңғы ақпараттық танымдық бағдарламасы. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, ақпан айының алғашқы күнде өздеріңізбен қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Жаңа күн жақсылығын ала келсін деген тілекпен бағдарламаны бастаймыз. Ендеше барлығымыз орнымыздан тұрып, көк жәшікке жақындайық. Себебі дәл қазір біздің жаттықтырушылар таңғы жаттығу түрлерін көрсетеді. Қайырлы таң, қазақ елі, күндіз күні бойы сергек жүру үшін мен көрсететін таңғы жаттығуларды қайталаңыздар. Алғашқы жаттығуымыз біздің мойнымызға арналады. Мойнымызды оңға, артқа, алдыға, солға бұрамыз. Келесі жаттығуымыз үш бұлшық етіне арналады. Орындыққа отырып, аяғымызды біраз бүгіп, өзімізге қарай тартамыз. Демалуды ұмытпаймыз. Соңғы жаттығымызға да келіп жеттік. Бұл жаттығу біздің арқа бұлшық етіне арналады. Ол үшін бізге бір таяқша қажет болады. Алдыға қарай еңкейіп, қолымызды созып, арқа бұлшық етімен тартамыз. Түсірген кезде дем аламыз, дем шығарамыз. Асықпай баппен жасаймыз. Бұл жаттығуды 12-15 рет қайталау керек. Арқамызды дүзіл ұстаймыз. Бүгінгі таңғы жаттығуларымыз аяқталды. Сіздермен болған мен Әлжан. Күндеріңіз сәтті өтсін. Таңғы ас тәңірден деген сөз бар. Сондықтан қайда асықсаңыз да міндетті түрде тамақтану қажет. Иә, тәуекел, дұрыс айтасың. Ұйқыдан тұрып, асханаға бет алған көрермендердің көкейінде мен бүгін не дайындайым деген сұрақ туындаған шығар. Ендеше Диана бізден бір көмек болсын. Аспазымыз Абзалмен бірге таңғы асты дайындауға кірісейік. Абзал, қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін не дайындаймыз? Бүгін біз саңырауқ пен баялды қосылған брускетті дайындаймыз. Біз сізге көмектесейік ендеше. Әрине. Қарсы болмасаңыз. Бүгінгі таңертеңгілік асқа бізге не қажет? Бүгінгі бізге нан, баялды, саңырауқ, жалбыз, ақжелкен және де сарымсақ қажет. Май. Және де зайтын майы, және де шарап сірке суын аламыз. Шарап сірке суы. Жақсы. Рөлде отыратын көрермендеріңіз болса, негізі бұл салатты енді шарапсыз дайындағанда болады ау, деме? Иә, бұл негізінде өте қатты қажеттілік емес. Қажеттілік емес. Дәм үшін. Абзал, біз неден бастайық? Сізге саңырауқты берейін. Көрсетіп жіберсеңіз. Көрсетіп, соңына дейін тұрап берсеңіз. Өзіңіз тұрай салыңыз. Мен сізге айтып отырайын. Аха, дұрыс. Болды бәрі түсінікті. Ал мен істейін, Абзал. Ал сізге осы бір сарымсақты берейін. Мен сол сарымсақты берейін. Тәуекел. Иә, біреуін ашып. Саған қыздармен кездесуге болмайды. Иә, кездесуге болмайды. Қолдарын ұстауға болмайды. Бағдарлама үшін не істемейсің десейші. Абзал, сіз көрсеткендей жай ғана ұзынша алып тұрай береме? Тұрай береміз. Қалуға дейін мен табамды қыздырып. Біз қазір баялдыны дөңгелектеп турадық, майға қуырып жатырмыз, иә? Иә. Ал енді сарымсақты қоса берсек болады. Сарымсақ бізге. Үстінен қосып жіберейін. Үшін. Керемет. Жақсы. Нанымызда бізде. Нанымызды дайын. Біз тәуекел екеуміз бір бағдарламада бутерброд жасағанбыз. Иә. Тәуекел сөйтіп нанымызды кішкене кидір жерді. Мінекей тәуекел кішкене мастер-класс дейді ғой енді. Әдісін үйреніп. Әдісін үйреніп алсаң болады, қатты күйдірмеу керек. Баялдыны қорған кезде көп майдың қажеті жоқ, өйткені майды өзіне сіңіріп алып, дайын болғанда өте майлы болады. Майлы болады. Қатты қуырудың да қажеті жоқ сияқты, иә? Қатты қуырудың да қажеті жоқ. Егер майын өзіне сіңіріп алған кезде ол өте майлы болады. Ал саңырауқты осы қуырылып жатқан баялдың үстіне қосамыз ба? Иә, баялдыны кішкене қуырып аламыз, өйткені өте ұзақ дайын болады саңырауқа қарағанда. Негізі кешкі ас жеген кезде де бұл тағамды дайындауға болады ғой, иә? Әрине болады, егер де диета ұстап жүрген адамдар болса, нансыз істейді болады. Абзал, менің ойымша саңырауқты қосатын уақыт келді. Бірінші қуырылған баялдыны алып тастаймыз.
көрмендердің есіне сала кетейік. Біз баялдыны дөңгелектеп, жіңішке етіп тураймыз, иә? Сонымен қатар сарымсақты да майдалап турау керек. Майға қуырып аламыз да, тәрелкенің үстіне қойып қоямыз. Тез дайын болу үшін баялдымызды жіңішкелеп тураймыз. Жақсы. Әйтпесе таңғы асымыз ұзаққа созылып кетеді. Менікі бір 30 секундта біздің саңырау құлағымыз оп-оңай тез қуырылып болды, иә? Дайын. Қуырылған баялдың үстіне біз қуырылған саңырау құлақты саламыз. Енді жалбыз бен ақ желкенді салып. Үстінен сеу жіберейін. Есі керемет екен мінекей. Тәбетті ашады. Көп кеткен жоқ па? Қалай ойлайсыз? Барлығын сала берейін. Қосқа жетіп қалады. Жетеді. Жақсылап тұрып араластырып. Кішкенеден кейін бүгінгі таңғы асымыздың дәмін көретін боламыз. Қуырылған баялдыны, саңырау құлақты, мінекей ақ желкен, жалбыздың барлығын араластырамыз. Бір кереметтей салат болған сияқты. Иісі керемет. Енді нанымызды кесіп алайық. Таңғы асқа менің ойымша аз сияқты. Егер де жетпей жатса, жұмыртқаны қуырып жіберіңіз де. Мінекей дайындалған брускетті қосымша ретінде жесеңіздер де болады. Әрине. Жаңа күн бағдарламасының арқасында неше түрлі тамақтың дайындалып әдісін үйреніп алдық тәуекел екеміз. Е, Абзал? Е, енді үйде өздеріңіз енді азанымен тұрып, неше түрлі таңға сұсаймыз десеңіз. Е, үйдегілер таңғалып жүрмесін. Науғызға не болған деп. Күнде неше түрлі тамақ жасап. Е. Жақсы, мінекей бір 5-6 минутта бітірген сияқтымыз, е? Енді әдемелеп тұрып, мінекейіні тәрелкемізге салайық. Қымбат көрермендер, иісі керемет болды бүгінгі тамақтың. Егер де сенбесеңіздер бүгін, ән алып тастай қоймаймыз. Сенбесеңіздер өздеріңіз дайындап көріңіздер, ал дәмін бізде тәуекел айтады. Тәуекел, қалай? Дәмді ғой. Керемет, Абзал Мырза. Өзі дәмді қымбат көрермен. Абзал, бүгінгі дайындап берген тамағыңызға рахмет. Ал қымбат көрермендер, астарыңыз дәмді болсын. Шәмшендерінің үздік орындаушыларының бірі қонақжай Гүлмира Ағырпекованың шаңырағына келіп қалдық. Қош келдіңдер. Жоғары шық, төрге шық. Таңмен таласып тұратын адамдардың бірімін. Кішкентай кезімізден сол әдет болған болу керек. Әжеміз бен мамам, анам үнемі ерте тұрыңдар деп үйреткен. Сондықтан ерте тұрамын. Студент кезімде бір қызығы жаңағы сол әдет қой енді. Бір бөлмеде, ол кезде бізде жатақана тұрамыз ғой студент кезімізде. Бір бөлмеде бір алты қыз тұратын біз, солардың бәрін өзім ең бірінші тұрып алып соларға тұрыңдар, тұрыңдар деп. Тұрғызады деп, сонда маған олар айтатын сен әкешісің деп. Бәрімізді қылқылдап оятасың деп. Енді сол әдет әлі де қалыптасқан, таңертең ерте тұрамын. Сөйтіп кішкене бір сағаттай далада жүріп келемін, ол деген жақсы, қан айналу процесіне жақсы. Ағзаны ояту үшін 200 грамм суға лимон шырын қосып ішетін әнші нәтижесіне риза екендігін жеткізді. Ал таңертең күн сайын жаяу жүруді әдетке айналдырғанына 10 жылдың жүзі болып қалған көрінеді. Таңғы ас тәңірден дейді, таңғы асты дұрыс ішу керек, дұрыс тамақтану керек. Сондықтан мен таңғы асқа көбінесе күріштен жасалған ботқа, каша сүтке бұқтырып, соны жасағанды дұрыс көремін. Сосын жұмыртқа қуырамын, немесе жұмыртқаның өзін пісіріп, өзін жеген дұрыс болады. Және де көкөністер жегенді дұрыс көремін. Сосын ірімшік өте жақсы. Таңғы асқа мінекей өзіне, сонан кейін жаңа қимақ. Қимақты да майға, неге қаймаққа салып, немесе ортасына ірімшік салып, қимақ жегенде дұрыс. Ал бүгінгі таңғы асқа әнші көкөніс қосылған омлет дайындап назарларыңызға ұсынбақ. Қонақ келсе құт келеді деп есептейтін Гүлмира ханым іске жылдам кірісіп шеберлігін көрсетті. Бүгін біздің көкөніс қосылған омлетке қажетті заттарды таныстырып жіберейін. Бұл ірімшік. Оны өкіштен өткізіп алуымыз керек. Одан кейін жүгері, одан кейін әрине көкөністер, қызанақ пен жуан алуға болады, және сүт, және жұмыртқа. Салауатты өмір салтын берік ұстанатын өнер иесі әр тағамды өлшеп, шетін жасырмады. Алдымен көкөністер турап алып, жұмыртқаны сүтпен араластырып дайындап аламыз.
Өсімдік майын аз пайдаланып, тағамдарды көбіне бұқтырып пісіргенді қалайтын Гүлмира Ағұрпекова қазірде майды аз ғана мөлшерде қосты. Содан соң дайын болған қоспаны табаға құйды. Сосын рет-ретмен көкөністерді, жүгері мен ірімшікті қосып, барлығын жақсылап араластырып, біршама уақытқа бұқтырып қойды. Әрдайым дастарханы жайылу тұратын әншінің таңғы асы да тез арада дайын болды. Тәтті шай үстінде қызу әңгімеге кірісіп кеттік. Биылғы жылға жоспарлап отырған мақсаттармен бөлісті. Енді өзім ойлағаным, бір Алла сәтін салса, биылғы жылы бір үлкен концертімді берсем деген ойым бар. Соған дайындалудамын. Есеп беру концерті. Одан кейін бір клип түсірсегім деп те талаптанып жатырмын. Сосын енді жаңа әндер әрине. Жаңа әндер репертуарымда толып қалды. Жаңа әндер көп толды. Енді сол жаңа әндермен бір концертті халықтың алдына бір жаңа әндермен көрінсін деген алладан тілеген тілегім. Сахнада жүргеніме 30 жыл болды. 30 жыл деген ол бер жағы айтылған. Егізінде мен өзім танымал болғаннан бастап қана айталам 30 жыл деп. Оның алдында танымал болғанға дейінгі еңбек етіп жүргенім өзі бір тағы да бір 4-5 жыл қосатын болсам, 35 жылдан асып кеткен шығар деп ойлаймын. Өнер әлеміне келген соң ерен еңбектің арқасында халық ықыласына бөленген әнші ең басты бақты көтере алсаң ғана бақытты боласың дейді. Ал таңғы көңіл күйі әртүрлі болады екен. Себебі бір күн екінші күнге ұқсамайтынын айтты. Кешке қарай тойға барамыз, одан кейде концерттен шығамыз, соның бәрі адамды кішкене шаршатады. Өнер адамдарының көбісі түске дейін ұйықтаймыз дейтін, содан енді мен сол түске дейін ұйықтауға өзімді жібермеймін. Негізінде босауға болмайды деп ойлаймын. Сондықтан шаршап тұрсам да ерте тұрып жаңағы далаға, иә, серуендеуге шығып келемін бір сағаттай, содан кейін қалпыма келемін. Өте жақсы, көңіл күйім көтеріліп, иә, содан кейін таңғы асты ішкеннен кейін ары қарай түске дейінгі жұмыстарымды бітіріп келіп, енді түсте бір сағат, екі сағат демалып алуға болады. Өміріне ән мен гитараны серік еткен Гүлмира Ағұрпекова бүгінде бір қыз тәрбиелеп отырған аяулы ана. Батыр анадан туған өнер иесі қызы Фаризаның да тәрбиесіне жіті мән беруде. Ендеше ақ дастархандарыңыз тек жақсылыққа жайылсын демекпіз. Ал біздің көрермендерге таңғастарыңыз дәмді болсын дейміз. Фариза Байелі, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Әр адамның жеке пікірі болады. Дегенмен, екінің бірі ойындағыны оңай жеткізе алмайды. Ал ой ұшқырлығын дамытып, көпшілік жиылатын ортада әдемі сөйлеу үшін ораторлық шеберлік қажет. Бүгін студиямызға пікір сайысшы Данияр Амангелдиев келіп отыр. Қайырлы таң, Данияр. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Негізі пікір сайыста өзіндік ереже бар ма? Иә, әр ойындағы секілді пікір сайыстың да өзіне тән ережелері бар. Және де ережелер форматқа сай. Формат тек қана біреу емес, алуан түрлі. Мысалға айтатын болсам, БПФ, яғни британдық парламенттік формат, АПФ, американдық формат, ЛД, Линкольн, Дуглас форматы деген сияқты өте көп. Мысалға айта кетейін, БПФ форматы ол әлемнің 80% осы форматпен ойнайды. Нақты айта кететін болсақ, шыны керек. Ал пікір сайысқа шығатын кезде алдын ала келісесіздер ғой, біз мынау форматта ойнаймыз деп, иә? Әрине, турнирлерде өздері бекітіледі, мынандай форматта ойнатылады деген секілді. БПФ форматында топта 4 фракция ойнатылады, бір фракцияда 2 адамнан, яғни 8 спикер ойнатылады. Бір тақырыптың төңірегінде осы 8 спикер бір тақырыпты жан жақты қарастырып, жан жақты талқылайды, бір фракция ғана жеңіске жетеді. Ал АПФ форматында тек қана 2 фракция бір-біріне қақтығысады, бір фракция жеңіске жетеді. Ал ЛД форматында Линкольн мен Дуглас, яғни бір-бір спикерден шығып, бір тақырып төңірегінде пікір таласатын болады. Түсінікті, негізі пікір сайыстың жеке тұлға берер пайдасы қандай? Берер пайдасы аз демеймін, әрине өте көп. Біріншіден жеке тұлға ретінде жеке даму, одан кейін барлығы білетін ораторлық қабілет, осы жағынан дамыту болады. Қазір біз Алматыда турнирлердің арқасында, өткізілетін ұйымдастырылатын турнирлердің арқасында жан жақтан, тек Алматыдан ғана емес, Қазақстанның түкпір-түкпірінен жаңа достар таптық, жаңа таныстар таптық.
Жеке дамуды өздеріңіз білетін қазіргі аға буындар, бұрынғы пікірсайшылар дейік. Нұрсұлтан Құрман ағамыз бар, Мақсат Жақау, Мақсат Халық бар. Міне осы секілді ағаларымыз кезінде пікірсайыстың арқасында биіктен көрінуде деп айталым. Енді осы дебатта неше түрлі ауқымды мәселелер қозғалып жатады, десе де өмірде шешімін табады ма? Пікірсайыстың бір әттең-ай дейтін жері осы. Нақты шешімін таба қоймайды. Білмедім әлде студент болғасын ба, бірақ осы мәселені шешуге аға буын өкілдері қатты тырысып жатыр. Қазіргі кезде жаңа айтып өткен ағаларымыз бар. Тақырып өте ауқымды қозғалады. Әлемнің небір түрлі актуалды проблемаларын қозғаймыз. Оның шешу жолдарын, механизмдерін ұсынамыз. Бірақ кішігірім қателігіміз осы айтылған жерде тақырып сол жерде қалады ғой. Қалып қояды. Шыны керек сол. Ал енді пікірсайысты кеңінен насихаттау үшін қандай жобалар, қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мынау мектептерде, жоғарғы оқу орындарда? Жоғарғы оқу орындарынан бөлек, қазір осы соңғы 3 жылда дейік, нақты айтатын болсақ, мектеп лигасына көше отырып, әрбір жоғарғы оқу студенттер, пікірсайысшы студенттері өзіне тиесілі бір мектептерді алып, соған пікірсайысты үйретеді сол мектептерге. Олар ертең өскесін, студент болғасын дайын болып келеді пікірсайысқа. Міне осылайша мектепті де дамытып жатырық, жоғарғы оқу орындарын да дамытып жатырық. Жалпы насихаттау үшін қазіргі осы жылдың басынан бастап дебат шоу атты шоу ұйымдастырып жатырмыз. Дебат шоуда жаңа айтып өткен LD форматы бойынша бір-бір спикерден, ол қарапайым спикер болмайды, ол Қазақстанның беделді атақты мықты спикерлері. Бұл спикерлер тек пікірсайыстан алмаймыз, яғни өзі қалап келген, кез келген Қазақстан азаматын қатыстыруға рұқсат бере аламыз. Яғни айтар ойы бар азаматы шақырасты ғой? Әрине, ол кең түрде насихаттау үшін. Жақсы, Данияр студиямызға келіп, қызықты ақпарат бергеніңізге алғысымыз шексіз. Күніңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Елімізде қыс мезгілі басталғаннан бері жас нәрестелер жиі ауырып қалады. Аурудың алдын алу және профилактика жұмыстары жөнінде біз бүгін дәрігерлердің кеңесін тыңдап көретін боламыз. Қыс мезгілінде балалар мен жасөспірімдер жиі сырқаттанып қалады. Ауа температурасының күрт төмендеуі, ылғалдылық пен ауадағы түрлі вирустардың таралуы аурудың асқынуына алып келеді. Балалардың иммунитеті әлсіз болғандықтан түрлі зиянды бактериялармен күресуге қауқарсыз болады. Ауырып емдегенше, ауырмайтын жол ізде демекші, дәрігерлер тұмауға қарсы екпе шараларын қабылдап, алдын ала тексеру жұмыстарын бастап кеткен. Тұмаудың алдын алу шаралары бірінші ол екпені қабылдау болып саналады. Ол ауырған жағдайда да жеңіл түрде өтеді. Сондықтан біз 42 айының 15-нен қараша айының 15-не дейін осы 2 ай аралықта біздің емханаға қаралатын тұрғындарды егеміз. Ол оған жататын балалар бізде бірінші жиі ауыратын балалар, мектеп жасындағы балабақшаға баратын. Одан кейін диспансерлік есепте тұратын балалар, зейнеткерлер, сосын жүкті аналар. 2212 адамды жоспарлағанбыз. 100% біз барлық қандай адамдарды жоспарласақ, сол кісілердің бәріне біз салдық осы екі айдың ішінде. Дәрігерлер ата-аналарды бала денсаулығына немқұрайлы қарамауға шақырады. Баланың дене қызуы көтерілген немесе мазасыздана бастаған кезде оны үй жағдайында емес, дереу жергілікті мекенжайына қарасты емханаға апарған дұрыс дейді. Себебі көп жағдайда дәрігерлерге уақытылы қаралмай, берген нұсқаулықтарды тиісінше орындамағандықтан ауруды асқындырып алатын да сәттер жиі ұшырасатын көрінеді. Сондықтан да емхана қызметкерлері адам көп жиналатын жерлерде балаларды жиі ертіп жүргенді құптамайды. Сақтықта қорлық жоқ деген қағиданы ұстанатын Гүлқұмар Юлдашқызы нәрестесін дәрігерлер белгілеген уақыттан кешіктірмей, тұрақты түрде тексеріске алып келуді әдетке айналдырған. Мен қазір қызымды қалада бүткіл шаралық грипп жүріп жатқаннан кейін баламды врачқа дәрігерге алып келіп, қазір сол тұмаудан қалай сақтау жолдарын білу үшін, қандай шаралар қолдану үшін соны білуге өз дәрігерімізге кіріп шығып, қазір сол туралы ақпарат алып келдік. Не жасау керек, қандай жағдайда қандай ұстау керек, үйде ауру бала болған кезде гриппен кішкентай балаларды қандай қай жағдайда қорғау керек екен, сол туралы бүткіл ақпараттарды қазір біліп, балам жағдайына
ойлап соған бола ертерек келіп шара қолдануға шешім қабылдадым. Аурудың алдын алудың ең тиімді тәсілдері тұмауға қарсы вакцинаны қабылдау, мұрынның шырышты қабатын оксали майымен майлау, бөлменің ауасын жиі тазартып отыру сынды қарапайым тәртіптерді ұстанудан басталады дейді мамандар. Тұмау вирусы адам иммунитетін әлсіретеді. Ресми дерекке сүйенер болсақ, Қазақстанда жыл сайын 800 мың мен 1 миллион аралығындағы тұрғындар тұмаумен ауырады екен. Бұл көрсеткіш әлі де дәрігерлік кеңестер мен профилактикалық іс-шаралардың жиі өткізілу қажеттігін айқындай түседі. Әр жылдың қазан айында, қараша айында, қазан айының 15-ін бастап, қараша айының 15-іне дейін вакцина түрінде грипке қарсы вакцинала жүреді сол уақытта. Сол уақытта ата-аналар өздерінің балдарын бас тартпай осы вакцинадан грипке қарсы вакцина алса, ол да қыс мезгілдерінде жедел вирусты инфекциялардың не бір қауыну түрлерінен қорғайтын еді. Мысалы айтар болсақ, бір жасқа дейінгі балдарда обструктивті бронхиттер қабынуларға жиі әкеп соқтырады. Ең басты айтатыным, үйде көп ұстамай балдарды дене қызуы көтерілгенде, мұрындарынан су аққанда көп үйде жасып қалмай дереу дәрігерге көрінсе. Ақ халатты абзал жандар кішкентай нәрестелердің ата-аналарына тұмаудың алдын алуға арналған екпелерді уақытылы қабылдап отыруға және дәрігерлердің ақыл кеңестеріне құлақ асуға кеңес береді. Бексұлтан Нұрланұлы, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Ұлты өзге болса да, қазақ тілінде ойын еркін жеткізетін жандар жыл санап артып келеді. Бұл қуантарлық жайт, алайда мамандардың айтуынша, біздің тілімізді үйренудің еш қиындығы жоқ екен. Олай болса, қазақ тілінде еркін сөйлейтін өзге ұлт өкілдеріне арналған келесі бейнематериалға зер салайық. Қазақстан бауырына 140-тан астам ұлт өкілдерін сыйғызған, әлемге толеранттылығымен танылған мемлекеттердің бірі. Бір шаңырақ астында бейбітшілік пен келісімде күн кешіп жатқан әртүрлі ұлт өкілдерінің тарапынан қазақ тілін үйренуге деген қызығушылық күн санап артып келеді. Осыған орай Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанынан құрылған «Жарасым жастар» қанатында жуырда жаңа жоба бастау алды. Ұйымның жергілікті, қалалық, облыстық, республикалық барлық бөлімдерінде өзге ұлт өкілдеріне қазақ тілін оқыту курстары жүргізілуде. Басталған аз уақыт болғанына қарамастан, тіл үйренуге ниетті 200-ге тарта жастың басын қосқан қазақ тілі курстарының өзіндік ерекшеліктері де бар. Тек қана осы дәріс ретінде емес, бұл қазақ тілді былай мақал мәтелдермен бірге кездесу барысында тұлғалармен кездесулерде, яғни интерактив форматында біздің қазір жастар үйреніп жатыр қазақ тілін. Оның ішінде домбыра тартатын да бар. Осы қазақтың аспаптарда, ұлттық аспаптарда ойнайтын да бар біздің жастарымыз. Яғни бұл фольклор ретінде де жастарға ұсынып отырмыз осындай қазақ тілін меңгеру курстарын. Республикалық жарасым жастар ұйымы 2014 жылы 11 сәуірде құрылған. Бүгінде еліміздің барлық өңірінде жоғарғы оқу орындарында жұмыс істейтін ұйымның негізгі мақсаты ұлтаралық келісімді нығайту, жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу, ел бірлігі мен бейбітшілігінің маңыздылығын әрбір жасқа жеткізу. Жастар ұйымының қазақ тілі курстарынан бөлек қайырымдылық аукциондары, мерекелік шаралар, спорттық жарыстар, медиация бойынша форумдар сынды бірнеше үлкен жобалары бар. Сонымен қатар ел өміріндегі маңызды оқиға қалардан да тыс қалмайтын жастардың басым көпшілігі Алматы қаласындағы 28-ші қысқы универсиада еріктілері қатарында жүр. Сонда жастардың бірі өзінің жарасым ұйымына қалай келгендігі туралы бізбен былай бөлісті. Мен жарасым ұйымына 3-ші курсымда келдім. Менің оқу орнымда 50-ге жуық этникалық топтардың студенттері білім алады. Олардың бәрінің де қазақ тіліне, тарихына, отанға деген құрметі ерекше. Олардың әрбірінің өзгелерге көрсетуге лайықты, әдемі әрі терең мәдениеттері бар. Сондықтан осындай ортада болғаным менің тұлғалық дамуыма оң әсер етеді деп шештім. Қазір қазақ тілі курстарына барып жүргеніме 2 күн болды. Алдағы уақытта мемлекеттік тілді меңгеріп аламын. Аталған қазақ тілі курсын тәмамдағандардың қатарында жарасым көңілді тапқырлар клубы да бар. Құрамында нигер, кавказ, орыс, армян сияқты әртүрлі ұлт өкілдері бар топтың республика көлемінде өткізілетін жарыстарында қазақ тілінде еркін өнер көрсетулері айқын нәтиже деуге әбден негіз бар. Жарайсың, керемет! Бұны қайдан үйреніп жүрсің? Қазақпын ғой.
қазақ тілін үйренуге ынталы адамдардың саны артқан сайын мемлекеттік тіл мәртебесінің де жоғарылай түсетіні анық. Ендеше қазақ тілін қолдауға бағытталған жарқын жобалардың өміршең болуын тілейік. Динара Тілеубек, Станислав Фролов, Жаңа күн. Спорт денсаулық кепілі. Денсау адамнан дені сау ұлт құралады. Спортпен кейбіреулер кәсіби түрде айналса, енді біреулері тек жеке өзі үшін шұғылданады. Студия мейманы Алмас Сахаев бүгін бізге муайтай спорт туралы толық мәлімет береді. Студиямызға қош келдіңіз, қайырлы таң дейміз. Алмас мырза, енді муайтай спортының тарихы жайлы қысқаша айтып берсеңіз. Енді муайтай 16-шы ғасырда пайда болған Сиамда, қазіргі Таиланд мемлекетінде әлемге 20-шы ғасырдың басында танымал болды. Біздің Қазақстанда 1993 жылдан бастап бері дамып отыр. Керемет. Муайтай деген ол өзіміздің қарапайым тай боксы, иә? Иә, тай боксы. Көрермендерге түсінікті болсын. Басқа спорт түрінен айырмашылығы неде? Енді басқа спорт түрлерімен салыстыратын болсақ, бұл жерде тек қана қол емес, бокстағыдай, әлде тек қана аяқ емес, тайквондағыдай, бұл жерде бүкіл бәрі қол, аяқ және де дізе мен шынтақ қолданады. Енді мына өзінің аталуы 8 мүшелі бокс деп айталады. Бұл жерде 8 мүшенің барлығы жұмыс істейді. Айырмашылығы сол. Және де клинч бар. Клинчте дземен соғады. Боксты аяқпен тебуге болмайды, болмайды. Ал сіздерде бір ереже бар шығар? Е, бар. Әрине, әр спорт түрінде ережелер бар. Бізде де сонда ережелер бар. Соның ұсталмады, е, өзі халық ең басты ережесін айтып беріңізші, не істеуге болмайды? Енді баспен соғуға болмайды. Одан кейін лақтыруға болмайды жамбастан жаңағындай. Өзінің бір ережелері бар. Ал енді муайтаймен айналысуда, айналысуды қай жастан бастаған дұрыс? Спортта білім секілді ғой. Бес бала, бес саусақ жаңағындай. Бірдей болмайды, бала да сондай бірдей болмайды ғой. Бірақ спортқа ертерек келген абзалдылық сол 5-6 жасынан бастаса болады бала. Осы тай боксына келу үшін қандай қасиеттерге ие болу керек? Енді біріншіден денсаулық, балада денсаулық болу керек. Жана көзі дұрыс көріп, жүрегі, жана давлениясы бәрі дұрыс болу керек. Екіншіден тәртіп болу керек, бала тәртіпті болу керек. Енді бала кішкене өзіне келсін деп ата-аналар керісінше спортқа келеді ғой. Спортта өздеріңіз тәрбиелей аласыздар ма? Тәрбиелейміз, иә. Ол бала бізде жүргеннен кейін әрине ол үлкендермен, үлкендердің арасында жүреді, үлкендерге қарап өзі үлгі алады, бала өзгереді. Ортақ тәртіп бар дейсіздер. Тәртіп болады, иә. Ал бағана өзіңіз айтып кеттіңіз, 8 мүше енді қолданылады деп. Дегенмен бұл қауіпсіздік жағынан қалай? Жарақат көп жоқ болып жата ма? Әр жастың өзінің жарыстары болады, ол жерде өзінің қорғайтын экипировка дейді, сондай өзінің қорғайтын киімдері болады. Ешқандай қауіп жоқ, ама бала өз-өзін қорғай алатын кезде оны жарысқа шығарады. Ешкім дайын емес баланы жарысқа шығарып, жаңағындай ауыр жарақат алушын ондайға жеткізбейміз. Муайтай спортына келердің алдында бала бокстан немесе жаңа күрестен бастап келу керек пе, әлде жоқ? Басынан бастап үйретесіздер ме? Жоқ, ондай ешқандай не жоқ. Бала бірден муайтайдан бастаса да болады. Жасы? Ал енді бағана жарыс деп кеттіңіз, қаншалықты біздің елде жиі ұйымдастырылып жатады? Енді өзімізде, қазақ елімізде, Қазақстанда ұлттық жарыстар болады. Біріншіден ол ұлттық құрамаға бекітіледі балалар. Сол ұлттық отбордан өтіп кеннен халықаралық жарыстар болады, сол жаққа барып жүреді. Әр жастың өзінің жарыстары болады. Міне қазір айтатын болсақ, осы қаңтарда, ақпанда және наурызда бізде 3 ай қатарынан жарыстар болады. Ұлттық құрамаға іріктеу болады олар. Жақсы, Алмас, студиямызға келіп, қызықты ақпарат бергеніңізге рахмет. Сізге денсаулық, сәттілік тілейміз. Рахмет. Туған жерім, тұғырлы үлкен басқан жерім өзіңді өткен ғұмыр көркем майқай далам асқар белім туған жерім мөлдірей тау жанарымда аспан көгім
Осымен жарты сағатты артқа тастап, бағдарламаның алғашқы бөлігін аяқтайтын сәтте келіп жетті. Біз өздеріңізбен қоштаспаймыз. Сөз кезегін әріптестерге бере отырып, 30 минуттан кейін қайта қауышамыз. Жаңа күн жақсылықтың жаршысы болсын. Хабар арнасы қосулы болсын.